Пияз жеу арқылы қандағы қантты азайтуға болады. Пияз жеуді әдетке айналдырған жақсы. Әсіресе, қандағы қантты азайтуға көмегі зор. Осылай дейді Америка ғалымдары. Олардың айтуынша, кәдімгі қолжетімді көкөністің бірі пияздың қандағы қантты азайтуға келгенде пайдасы өте зор. Қанда глюкоза көбейіп кетсе, адам диабетке шалдығуы мүмкін. Инсулин гормоны дұрыс бөлінбей, ағзада қау болады. Міне, пияз, сарымсақ осының бәрінің алдын алады. Қандағы қантты айдайды. Зерттеулерге сенсек, пияз жеуді әдетке айналдырған жағдайда адамның қандағы қанттың мөлшері 50%-дан 30%-ға дейін азаятын көрінеді. Тағы бір айта кетерлігі, пияз қанттағы холестеринді де азайтуға көмектеседі екен. Өйткені, қант азайған соң сонымен бірге холестериннің де деңгейі түсетін көрінеді. Бірақ, әзірше ғалымдар пияздың қандағы қантты неге және қалай азайтатынын білмейді. Тек тәжірибе жүргізу арқылы ғана қантты азайтуға ықпал ететініне көз жеткен. Сондықтан да әлі де зерттеу жұмыстары жалғаса бермек. Құрметті көрермендер, сіздер пиязды қаншалықты жиі тұтынасыздар? Және пияздың тағы да қандай пайдалы қасиеттерін білесіздер? Бөлісе отырыңыздар. Сәлем достар, егер танымал ютубер болып, ютуб арқылы жақсы ақша табу үйренгілеріңіз келсе, менің 7 сабақтан тұратын авторлық курсыма жазылуға шақырамын. Барлық ақпарат, курстың құны описанияда және көрсетілген инстаграм парақшада болатын болады. Менің курсымда жолыққанша болашақ әріптес. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.